Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында өрге бастықтар барлық қазақстандықтарға алғысын білдірді. Естеріңізде болса, былтыр Өзбекстанның Сардоба су қоймасындағы апаттың салдарынан Мақтарал ауданындағы 5 бірдей елді мекенді су басып, тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандар жарамсыз болып қалған еді. Сол тұста ынтымағы мен бірлік жарасқан ұлы дала елі жұрт болып жабылып, ауырлықты ел болып еңсерген еді. Бүгінде жаңа үйге көшіп, баспана тойын тойлаған ауылдағы ағайын бірлігіміз бекем, тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын деп тіледі. Бүгінде 200-ден астам үй қайта бой көтеріп, әлеуметтік нысандары мен инфрақұрылымы толықтай жаңарған ауыл ешбір қаладан кем түспейді. Атап айтқанда жаңадан мектеп, балабақшалары, медициналық және полиция пункттері бой көтеріп, ауыз су және электр жүйелері жаңарып, көшелерінің барлығы асфальттенген. Ең бастысы, үкімет тарапынан әрбір үйге берілген 17 миллион теңге өтемақыға зәулім сарай үйлер салынып, тұрғындардың көңілдері жайланып, бүйірлері майланған. Қиын шақта қол ұшын созған отандастарына өрге бастықтардың алғысы шексіз. Үш күнде су басыдағын, бес айда осы әйтеуір халық, ел боп, жан жақтағы әйтеуір Қазақстанның халқына рахметімді айтам. Сол Қазақстанның халқының ішіндегі ұста жігіттері болды, басқа әйтеуір атқамінер жігіттері болды, әкімшіліктен адамдар болды, жігіттер болды. Сол кісілердің бәрінің әйтеуір жағы қол жәрдемінің арқасында, ақыл, пайымдық жағы, техника жәрдемі жағынан бәрінен өте бір жақсы қайырымдылық тіршіліктері болды. Өткен жылы еліміздің барлық облысы мен өңірлерінен келген толассыз көмектің арқасында басқа түскен нәубеттен жеңіл құтылып, керісінше үкіметтің және халықтың қамқорлығының арқасында ауыл бұрынғыдан әлдеқайда көрікті бола түскенін тұрғындар үлкен қуанышпен жеткізуде. Осыны ұйымдастырып жатқан, бас көтеріп жатқан әзірге ауылдың жастарына мың да бір шүкірлік деймін және рахмет деймін. Себебі мен ұстаз болған адаммын. Сол шәкірттерімді көріп, бүгін қуанып мәз болып отырмын. Асымыз қабыл болсын, ниеттеріміз асыл болсын, елімізде тыныштық болып, деніміз сау болып, осындай жақсылықтарда жүре берейік. 30 жылдық мерейіміз бұдан да үстем болып, еру жылдықтарды бас қосайық. Ауылдың асына алыс жақын аудандар мен ауылдардан қиын сәтте көмегімен көзге түсіп, елдің жанынан табылған басшы азаматтар шақырылып, әрбіріне жеке дара алғыс айтылды. Алыс өңірлердегі отандастарымызға видео сәлемдеме жолданып, ешбірі назардан тыс қалмайтынын тұрғындар атап өтті. Айта кетейік, 2020 жылы Өзбекстандағы Сардоба су қоймасында болған апаттың салдарынан Түркістан облысы Мақтарал ауданында 5 ауылды су шайып кеткен болатын. Мақтарал ауданынан Әйгерім Дәулетбекқызы, Лола Розметова, жаңалықтар.